Қазақстан соңғы 2 жылда заңсыз активтерді қайтару ісімен белсенді айналысып келеді. Бүгінде 277 миллиард теңгенің активі мемлекетке қайтарылды. Соның ішінде арнайы қордың есеп шотына 177 миллиард теңге түсті. Бірақ кімдерден алынғаны әлгінгі дейін жұмбақ. Бас прокуратура уақыты келгенде барлық мағлұматтарды жариялаймыз деп отыр. Ал бүгінде кейбір заңсыз активтер аукцион арқылы сатылып жатыр. Арасында жылжымайтын мүлік, сауда орталықтары, акциялар, қымбат көлік пен әшекей бұйымдар бар. Сатылымнан түскен қаржы әлеуметтік нысандарды салуға жұмсалады. Активтерді қайтару қызметі өзінің жұмысын белсенді түрде атқарып жатыр. Реестрге қанша кімнің кіргені, оларға қатысты қандай жұмыс атқарылып жатқандығы, ол жалпы таралуға жатпайтын мағлұмат. Уақыты келеді, міндетті түрде сіз мағлұмат алатын боласыз. Сондай-ақ прокуратура халықаралық іздеуде жүргендерге тоқталды. Айтуларынша, қазір 3500 адамға іздеу жарияланған, соның 1500-і шетелге қашып кеткен. Оның арасында ЛРТ ісіне қатысты Талғат Ардан да бар. Прокуратура іздеу жариялағанына 5 жыл өтті. Ел жұрт Лондонда жүргенін білсе де, органдағылар ЛРТ-нің басты фигурантын әлі күнге дейін ұстай алмай жүр. Сіздер дұрыс түсініңіздер, шетелде тығылып жүрген біздің азаматтарымыз, кейбірлер біз тез қайтарыламыз, кейбірлеріне уақыт керек, бір жылдан, екі жыл, үш жыл, төрт, көптеген уақыт кететін ол рас, ол өтірік емес. Бірақ біз тоқталмаймыз, шетелде қашып жүрген адам ертелі кеш Қазақстанға келіп өзінің жазасын өтейтін болады.